ақтөбе облысында өрт оқиғалары көбейді жыл басынан бері 85 жағдай тіркелген бұл өткен жылдың осы кезеңмен салыстырғанда 45 бес пайызға көп әсіресе газ баллондары мен жылыту пештерін дұрыс пайдаланбаудың кесірінен зардап шеккендер қатары азаяр емес бұл оқиғаға да газ қондырғысындағы ақау себеп болған абырой болғанда өрт кезінде үйде адамдар болмапты өздеріңіз көріп тұрғандай баспананың сау тамтығы қалмаған форсонка видимо қатты жанып или напор набирать етіп алып мына жапқышқа тиген шығар деп жатыр бұл үй өткен демалыс күні өртенген мамандардың алдын ала болжамы бойынша ескі пештің аузы ашық қалып өрт судан тұтанған отбасындағы сегіз адам қазір тәуліктеп пәтер жалдап жүр не киіміміз қалған жоқ не техникамыз жоқ не көрпеміз жоқ суточный квартирада жүріп міне үшінші күн жыл басынан бері облыста өрттен төрт адам қаза болып сегізі жарақат алды тілсіз жаудың басым бөлігі жеке тұрғын үй секторына тиесілі бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 24 төрт пайызға көп мамандардың айтуынша тұрғындар газ баллонының жарылуынан жиі зардап шегіп жатыр оның сексен пайызға тек толтыру керек ар жағындағы жаңағы расширениеге соған орын қалу керек ал бізде дұрыс толтырылмайды біріншіден ішінде оның конденсаты бар ғой ол. ол төгілмейді оның үстіне қайтып құйылады сосын салқыннан жылыға кірген кезде анау жаңағы расширяться етіп жарылыс пайда болады сексен төрт еді соның отыз жетісі тұрғын үй секторында үйлер өртенді өңірде соңғы кездері көліктердің өртенуі де жиілеген екі ай ішінде сондай жиырма алты оқиға тіркеліпті мамандар оның дені ресейден келетін ескі көліктер екенін айтады газ қондырғыларына арнайы бақылаудың жоқтығы да жағдайды қиындатып отыр ал төтенше жағдайлар департаментінің әзірге ескерту жасаудан басқа амалдары жоқ жақсыбек кемал бақытжан едігеев қазақстан ұлттық телеарнасы ақтөбеден